Абай облысында орман алқабы әлі өртенуде. Қатты желдің салдарынан тілсіз жауды тоқтату мүмкін болмай жатыр. Тіпті оқиға орнына төтенше жағдайлар вице-министрі келді. Аймақта жедел штабтардың дағдарыс орталықтары құрылды. Орман өртімен төтеншіліктер 2 тәулік бойы алысып жатыр. Соңғы мәліметтерге сүйенсе, қызыл жалыннан 3000-ға жуық жасыл желек зардап шеккен. Тілсіз жауды ауыздықтауға Астана, Павлодар, Қарағанды облыстарынан қосымша күш тартылуда. Жалпы саны 6 ұшақ жұмылдырылған. Қатты желде дес берер емес. Сейчас в основном низовой пожар вверх. Қазір негізінен өрт төменгі жақтарды шарпып жатыр. Екі ошақтағы жалын біресе төмен, біресе жоғары көтеріледі. Жел қатты кедергі келтіреді әрине. Біз қазір бар күшімізді салып жатырмыз. Минералданған жолақты кеңейту керек. Кешке қарай оқшаулаймыз деп үміттенеміз. Өрт ошағына жақын орналасқан 3 елді мекеннен 300-ге жуық адам өз бетінше эвакуацияланды. Олар басқа аймақта тұратын туған-туыс ағайындарын паналап отыр. Ал бос қалған ауылдарда тонау фактілерін болдырмас үшін Бородулиха ауданының полиция бөлімінің жеке құрамы кезекшілік етуде. Оқиға орнында жедел штаб құрылды. Қазақстанда 700-ге жуық жеке құрам жұмылдырып жұмыс жасап жатыр. Ол төтенше жағдайлар министрлігі, қорғаныс министрлігі, экология министрлігінің өкілдері, одан басқа 120-дан астам техника жұмыс жасауда. 6 тікұшақ жұмылдырды. Барлық қажет шаралар қабылданып жатыр. Тұрғындар мен елді мекендерге ешқандай қауіп жоқ. Айта кетейік, өрт ошағына тікұшақтар тонналап су шашып жатыр. Ал Қазгидромет 24-26 мамырда Абай облысының Бородулиха ауданында солтүстік шығыстан соғатын желдің екпіні секундына 15-20 метрге жететінін болжап отыр. Динара Ерболқызы, Жібек жолы, Абай облысы.